Непал астанасы Катмандуда бірнеше адам үкіметке қарсы наразылық шарасына шықты. Олар биліктің күнделікті көшеде жүретін көлік санын шектеу туралы шешіміне қарсы. Мұндай қадам жанармай тапшылығын болдырмау үшін қолға алынған. Айта кетейік, 24-ші қыркүйекте жаңа конституцияға қарсы топ Үндістанның жанармай мен басқа да қажетті тауарлар жеткізілетін тас жолдарын жауып тастаған болатын. Осы наразылық әрекеттерінен кейін елде жоқшылық басталуы мүмкін. Жаңа ереже бойынша көлік иелері енді тіркеу номерлеріндегі соңғы санға байланысты тақ не жұп күндер ғана жүре алады. Бұдан басқа билік халықаралық әуе компанияларына да жанармай қорын жасақтап, сақтық шараларын жасауды ескертті. Енгізілген шектеулердің қашан алынатыны әзірге белгісіз. Жанармай алу үшін кеше түннен бері кезекте тұрмын. Содан міне әлі кеткен жоқпын. Жанармайсыз жүріп тұру қиын.